Президентimiz Қасым-Жомарт Кемелұлы дәл осындай бет ашып жатқан құдықтарды көптігіне алаңдап, жергілікті басшыларға тапсырма берген болатын. Алайда Түркістан қаласында дәл осындай ашық жатқан құдықтар саны өте көп. Және де бұл адам өміріне аса үлкен қауіп төндіреді. Түркістан қаласында бет ашық құдықтардың саны соңғы кездері күрт артқан. Кәріз және су жүйелері орналасқан құдық қақпақтары қаланың бірнеше көшелерінде жоғалып кеткен. Бүгінде Аңшы тұзағы секілді көшелер маңында ашық жатқандары тұрғындар өміріне аса қауіп төндіріп отыр. Жергілікті биліктің назарынан тыс қалып, салғырттық танытудың соңы қайғылы жайтпен аяқталып жатқаны жасырын емес. Былтыр елордамызда дәл осындай ашық жатқан құдықтардың салдарынан жасөспірімнің өмірі қиылған болатын. Ал Түркістанда дәл осындай жайттың қайталанбасына кім кепіл? Қаладағы Нарбаев, Кенен көшелерінде құдықтардың беті ашық жатқаны көп болғаны айқын көрінеді. Қайғылы оқиға бүгінгі күні тіркелмесе де, бірнеше көліктердің дөңгелектері құдыққа байқаусызда түсіп кетіп, шыға алмай қалған жайттары айтыла бермейді. В конце концов, на первый раз покрасить эти люки ярким цветом, чтобы люди не падали или видели, или чтобы их не принимали на пунктах сбора металлолома. Қалада қақпақсыз құдықтардан бөлек басқа да олқылықтардың беті ашылды. Түркістанда күрделі жөндеуден өтіп, асфальт төселген көшелер саны артқаны мәлім. Бүгінгі күнге дейін 70 шақырымдай жол асфальтталған. Бұл жақсы жаңалық болса да, құрылыс жұмыстарының шикілігі байқалып отыр. Бұрын дәл осы аумақ тегіс жер болатын, алайда Шекті Тілеу көшесіне асфальт төселгелі бері құрылыс қалдықтары осындай тұрғын үйлер маңында пайда болған. Шекті Тілеумен қатар Майкөтов көшесінің екі жағы құрылыс қалдықтарына толған. Тау-тау үйінділер бүгінде қоқыс полигонына айналып барады. Тұрғын үйлердің де тұрмыс қалдықтары осы көше бойына күн өткен сайын жиналып жатыр. Қазіргі күні Түркістанның бірнеше көшелерінде жол құрылысы жүргізіліп жатқаны мәлім. Егер олардың да жұмысы осылай қоқыс үйінділердің пайда болуымен аяқталар болса, жуық арада киелі қала қоқыстар мекеніне айналып кету қаупі жоғары.